Құрметті семейліктер, қадірлі жерлестер, мемлекет басшысының әкімдерінің халықпен кездесу өткізу туралы жарлығына сәйкес қала және аудан тұрғындарымен кездесулер жалғасуда. Қайырлы күн, құрметті Нұрлан Тельманұлы, қадірлі жерлестер. Семей қаласы әкімдігін алдағы жылдаға арналған жұмыс жоспарларымен бөлісіп, ағымдағы 23 жылы жүзеге асырылып жатқан жұмыстар туралы баяндауға рұқсат етіңіздер. Бір жыл бұрын ғана құрылған Абай облысы бүгінде өзінің даму жолын айқындап алды. Мақсатымыз мемлекет басшысы ұсынған стратегиялық міндеттерді лайықты орындап, халқымыздың тұрмыс сапасын жақсарту.